Сәлем, молайлар һәм қызлар. Татар музыкаль авангардының 48-нче чыгарылышы эфирда. Алмагачлар шешек ата майның 15-ләрендә. Шулай җырлыйлармы әле? Менә шу алмагачлар шешек аткан мәлдә сезне TNTV каналында ТМА тапшыруында мин диджей вас сәламлим. Без башлыйбыз. Бүгенге тапшыруда Альбина Панаева кыз бала тапкан. Айдар Галимов сайтында сезне нәрсә сагалый? Хәзер мин дә Урал пилмәннәренең ничек әзерләнүен беләм. Сырны сезгә дә ачам. Рада ринопластика ясатмакча. Вероника Кузнецова һәм Ильназ Гарипов яңа альбомнарын тәкъдим итә. Кунак клип рубрикасы, ә үзебездә кунакта автор башкаручы Ноил Тәбәнәков. Алдагы тапшыруларның берсендә без Апанаеваның әни булырга җыенуы хакында сөйләгән идек. Һәм менә Альбина озак көттермәде. Җырчының 2 май көнне кыз баласы туды. Нарасый Казанның РКБ-2 Кызыл Хач балалар тудыру йортында кишке 10-нче яртыда дөньяга басылган. Бәхетле әти-әни кызларына Миралия, бәлки Миралия дигән исем кушкан. Авырлыгы 2570 грамм, буе 50 сантиметр дип шатлыгы белән бүлешә Альбина. Без исә TMTV каналы исеменнән Альбина һәм аның тормыш иптәше Рафаэльне чын күңелдән котлыйбыз. Бәләкәчнең әти-әнисенә бәхет алып килүче сау-сәләмәт бала булып үсүен телибез. Моңсуланыр күзге бакча, гөл чәчәкләр сулып калгач, китсәң сулыр күңел гөлем, сыңлап кына яфрак ярга. Жерші қам депутат Айдар Галимовның өз сайты барын біләйдігізмі? Айдар.ру сайты бик көптенен үшілей. 2001 жылдан оқ. Бұ ақыт тәлі көп жершіларының интернет сайт деген сөздеріне ешіткені де болмағандыр. Әммә шушы дәуір ішінде сайт шақты ескірген деп, хабар ете Туйлар.ру портала. Дүріс ұл қайырдайым яңартылып келген. Үшләуінен тұқтамаған, әммә дизайнын функционалын өзгертірге көптен керек болған еді. Нихайет, құллары барып жеткен. Сізге сайт ұшымы, өзеге сікіріп қарағыз. Адресін тағы бір қатқа батылайым, айдар.ру. Тек сұақ болығыз, сайт ашылыға қаты тауыш білен жер яңғырай башлай. Демек, башта динамикларығыздың тауышын кеметтіп қойығыз. Менде қытқаларда яшәсәк де, сөйләшсәк тән енді тілләрді, сүйі тілін біле құшқайларда. Қаратам деп дәшші күллерді. Юрәклерден юрәклерге ұқтай өтті. Сені ләйлә мені мәжнүн итті. I love you, дияк себе люблю, мен сені яратам. Дингіз арьяғынманың дәшесі. Тауазлар келе таулардан, яратуны қара түннерді де, біз танимыз әлі қайлардан. Юрәклерден юрәклерге ұқтай өтті, сені ләйлә мені мәжнүн итті. I love you, я тебя люблю, мен сені яратам. Хәзер мин дә Урал пилмәннәренең ничек үз концертларына әзерләнүен беләм. Сырны сезгә дә аша алам. Коллегам, яхшы дустым Айрат Ильясов белән 2 ай алдан ук
шушып концертқа билетлар алып қойды. Мәскеуде концертлары ничек жүрелер екенін қорап, исленіп қайтуы дейсәбіз. Икебіз де алып барышы болғаш, информация жию біздің үшін файдаға ғана болды. Көп күнә юлдызлар бен күрішіп, Андрей Рашков исімлі Урал пілменлерінің артисті білен сүйешіп те қайтты. Ортақ танышларыбыз да бар екен. Қазанға келгеш, яңадан ұшырашып, көрішілге сүйлештік. Тамашашылар арасында шулай оқ Александр Риева да отырайды. Біздің көргештен біздің яңа егіріп келді де, Айвас Хамайрат, мен сіздің фанатығыз, сіздің білен фотоға түшім әлі деді. Біз әлбетте енді аңа қаршы келіп тұрмадық, қам фотоға түштік. Сіз ял жетіп, концерт сезоны ябылғаш, жыршылар рәхәтләніп, ял етіп ята деп ойлайсыздар. Әміне юк, алар бик қызып, өз жиынтықларын әзірлей. Ондайлар арасында Вероника Кузнецова білен Илназ Гарипов та бар. Верониканың бұ тәуігі альбома. Ол бүгін яйсе ертеге дүния көрешек. Неге есімін әтмей деп аптырамағыз, шынки альбомның есімі йок. Исемен махсус қоймадым. Мен барлық татарша альбомларға хас болған стереотиплар, концепцияларын жимиріп, өзімше яңаша болған жиынтық әзірлерге болды. Сіз қолыңызға әлегі альбомны алғаш, оның нинди тілде болуын түгел гіне әйтә де алмасыз деп ортақлашты шатлығы білен Кузнецова. Әміне Гариповның бұ екінші альбомы. Оланы біріншілерден болып, өзінің ижатташ досты Илназ Софиулинға бөлек еткен. Һәм менә аның фикере. Бір сұлышта тыңлана, лирик жырларда Альберт Исмайлының гитара партиялары жырға икеләте жанлылық үсті. Айрым респект Альбертқа. Женіл аңлайышлы бүнгі радио тәләпләріне туры келген хитлар білен бір рәттен, фәлсәфи һәм түрлі жанрлардағы әсерлер де орын алған. Иң мүхиме Илназдың өзіне генә хас стилі һәм тауыш яңғырашы, деп Софиулин язып қойған контакт битіне. Жер белән күкті ташқандай болды, дүния шексіз кебек яратқанға. Яңа күннәр шатлық қына бере, қарертәні сүйу ятқанға. Бұл жиғанда сүйу ген әйәші, башқа хис юқ үзліп яратқанға. Яңа күннәр шатлық қына бере, қарертәні сүйу ятқанға. Шармен мен барыбер, мен барыбер. Әгер юллар кесәк айырылса, сені әзләп туам тағын бәр, тағын бәр. Сенле язмышым әрәхмәт ұқим, ә қолған әмина барыбер, барыбер. Ә қолған әмина барыбер, мина барыбер, барыбер, мина барыбер. Шет елде йылдызларының пластик операция ясатуы ғадәти хәл. Әмінә татар жыршылары арасында бұ күрелген хәл түгел иде. Әлі енді ясатып та яшырдылар, тек мінә ер жыршы рады бұрынына ринопластика ясатырға жиынуын сыр етіп сақларға тілесе де, тымыға тапшыру үшін ескерімен ясады. Қызға өзінің бұрыны ұшамы екен, түгелек бәрәңгі бұрын бетменем. Шуны матурлап жіберуге тілем де ер жыршы. Маңаршы Рады өзінің көзіне операция сатқан болған, барысы да яқшы келіп шыққан. Хәм қазіргі операциясында да оңғышылар тіләп қалды. Рұқсат фәлем, сұрап тұрмай, кірдіңі де ерегіме, насы юсуларын сейтін, күнелім білетіне, шешет кәді, әгінен рекламынан соң қунақта Хамит Табанның ерақтағы туғаны автор башқарушы Наил Табанаков. Тыма программасының бүгінгі қунағы, енді бік көп күшілер сұрадылар да, сенің келуіңіне өтініп,
хатлар яздылар, ММС-лар жибәрделәр. Наил Табанаков, Наил исәнме? Килгәнеңә зур рәхмәт. Сәлам, айвас, айвас. Ул сүзләргә мин ышанмыйм инде, потому что хатлар монда иелеп тора. Юк, юк, хәзер безнең интернет заманы. Интернеттан гына язалар, интернеттан гына. Элеккегечә бит инде, компьютерга марка жабыштырып, шундый хатлар килсә генә күреп була. Шуңа күрә син әле дә кышбабайга хат язасың. Кул белән, кул белән. Обязательно. Юк, кул белән түгел инде, сеткә манып, теге утка карап. Әйе, шундый. Анса Санта Клауска. Мәргә сорап бирәсең киләсең, Майл, сине гадәттә без ияләнгән гитара белән күрергә, алты кыллы гитара дустың каясың синең? Айвас, беләсеңме, гитараны күтәреп алып килергә курыктым. Урлап китерләр дип. Урлап китерләр дип кенә түгел, теге аның бисе авыр бит. Авыр? Авыр. Синең таштан эшләнгән бәлә. Ну, бар инде ул бит, теге гитара бит ул кызлар сыман, теге фигуралы, матур, шуңа күрә. Ә, диетадан чыккан Вася. Диетадан чыккан заманы шуңа күрә күтәреп авыр алып килергә авыр булды. Аңлашылды. Гитара дип, зимә, әле гитара белән башлагачтың, гитара белән дәвам итик әле. Кайчан беренче тапкыр алдың соң син гитара? Кайчан шушы гитараны тибрәтә башладың кулларын? Безнең алда дип әйтәм, Викторияның Ямәшер малында, элек-электән бит инде үзегез беләсез, теге вокаль инструменталь ансамбльләр бар. Вия. Вия дип аталадыр. Менә ул шул Вияның исеме бездә Язгымыңнар дип аталадыр. Язгымыңнар? Әйе, анда инде теге олы-олы абзыйлар безнең вокаль инструменталь ансамбль булып уйнап, казаклар куялар иде. Теге ул вакытта әле мондый мыеклы, мондый көлөш шалбарлар, Битлслар инде, әйеме шул теге. Шул вакыттан инде безнегә замена кирәк дип үзләре шушы абзыйлар безне җыеп, мәктәп вакытында ул 4-5 классларда оқып екен, уақытта біз жиылып, малайлар білән енді ой уйни башлады. Так, кеттен ашындай бір жеребьевка деп айтылады. Сен барабан, так, қолларың әйбәт. Так, сен қарай мәр бармаққа. Гитара, солай деп айтып, нешік тұр тұрлады сен гитара? Айбас, уақытта олай түгілі, мәктепте сіздің заманға ләкмәгендер ең ол, біздің заманда мәктепте әрбір кластан хотя бы бір 6-7 малай гармонда баянда ойнайды. Музыкант болар. Музыкант түгел енді, ну ауыл малайлары бит инде. Нәрсәгәдер тартылырға тиешті бет инде, менде мына бізде шундай қарбір класта болырға тиешті. Класта түгел, кружоклар бар бит инде, мына команда спорт белән шөгыльләнә команда. Кімдер музыка белән шөгыльләнә? Вот шуннан шул біз баянда ойнаған группа деп әйтмәйм инде. Оларны бергә җыеп, анда кемнең әзрәк булса да аю таптамаган музыкаль слухы бар, шуларны җыеп, анда вот ирәтә башладылар. Баян дисең син, ә гитара? Ә, баянга укыдың син башта? Кружокта. Кружокта укыдык баянга, гитара бит инде һәрбер вакыттагы теге Высоцкийлар заманы, инде ул һәрбер теге. Аннан соң Виктор Цой. Гитара кирәк дип біздің класта, білмеймін, бір 6-7 малай ойнағандар. Ирәні, өз-өзімізден, менің бірінші аккордлар Ирәні ойынды ол, болды телевизордан мұна байттырып келіп қарап, тігі утренний почтадан, анда Вакаревичтар ойнай бетінде, аккордларына Ирәні. Ол қаманда ойнай, қаманда ойнай. Вот уақытта да ойнайлар ойындалар, олар қаман бір тірсілі тігі дыдытылар. Шыннан телевизордан мына қарап, аккордтарны көшіріп алып, дәптерге шығарып. Әзірек болса да теге слух бар бетін. Ауаса Макаревич қалы зұр рахматлы біз. Макаревич қана түгіл бітін теге. Ол заманда біздің теге рок-группылар шыққан уақыт дейін теге. Подполиядан алар бет ілігіліктен квартираға жиылып, анда... Квартирниклар. Квартирниклар болғандар. Емен, ол уақытта шыққанлар еді. Мына бетін. Телевидениеға неге әрін. Бізге нендей зұр тәсір ясаған Макаревич. Емен, сен Макаревичке қарап гитара ойнарға үйренесің, мен Макаревичке қарап ашырға пішіге үйрендім. Ашылбай ма? Қадыризм сен смак программа. Ол енді удивительный холодильник нәшесін бір нәсе ау, әмі. Шол телевизорға смак қына қарап, шоның білән тұқланып, яшап, яшап. Бұл шында мұл қолды ғанды біз анарсың, бұл шында мұл. Идеальный фигура. Идеальный фигура. Демек, гитара, әйдем сәйлем қайтамыз, тіге біз ошысы келі ақыр шыға кірап, смакка килеп төртілдік. А гитараға килеп төртілсек, сен бит әлі гитараның уйнай башлауына түгел, ижат итә башладың жырлар да. Демек, біздің автор башқарушы. Аңлауымша, сен күйлердің де ижат итәсің нәқта гитараға. Көбірек гитарда, көбісінші жеңілерек гармония жиырға гитара білін. Енді қарбір жырының мұна скелеті бола.
Өлесім, мен емес енді, мен бейді композиторға лыққа оқымаған. Да, жүндесі. Скелетті бұла, ол енді гармония деп атылады. Мен ашыл гармонияны жиуы жайырақ гитарада. Ана сол енді баяңа саласаң да, фортепиано темысын. Бірінші кейін еске шығаласың ма? Қашан туғыды екен әлігі? Бірінші мұң. Бірінші кей, ол енді 4-ші класта оқыған уақытта болғандыр. 4-ші или 5-ші класы тігіл айта алмайым. Әлікігі заманда қызлар истәлік дәптәрі жазалар еді. Есіңде ме екен айбас? Бізде анкеталар бар еді. Ну, мына истәлік дәптәрі жазғандар абыйлар. Менің абый білен разницы 10 яш. Біздің ара 10 яш. Ол енді біздің мұнша шырмасында жатта тұрған истәлік дәптәрі ол мені таба түсіп, сонда әтті неге кеттің деген шығыры бейік ұшады мені. Айдарым деп бетінде ол. Мені шушы шығырға өзім язып, мені уақытта ұялдым енді, кейі язу түгіл ешін өзі. Мен бетінде ойлап шығарып, түге сәченел деп әттім мені. Клуб сахнасында жырлаған ем. Аны бір кіші білмеді, ол менім кей. Шынды истәлік дәфтерінде жазылған, мен авторында білмеймін кім жазған шығырын, әлде ол жыр истәмейін. Бұл 4-ші, 5-ші класы? Да. Демек, 4-ші, 5-ші класыда жаздың, уақыт әлі гитарда ойнамайдың сен? Йок. Әмір гитарда бірінші жазған кей? Гитарда бірінші жазған кей, ол енді Алсуға деген жырым бар еменім. Сол жыры енді аны қазір Айгүл Туташ жаным деп жырлай. Шол жаным деген, мұнда келіп жырлап кетті ұланы. Мұнда келіп түрікше жырлап кетті ұланы. Мұнда шол жаным деген жыр. Ол енді... Сол сенің бірінші жазған жыры? Бірінші жазған жыры, ол енді театральный училищеде оқыған уақыт. Міне сенің... Нешік тұрмышылар түгерек, емі? Айтан бейді, әлі сенің қадар күтірдің кірі? Жыр сату уақыты да шыңнан басқа. Бизнес. Бизнес, айе. Мен тіге Фәнис Мұртазинға барып, аранжырок күшілетіп, ол жырыны яшын бардан түгі тойларда, юбилерларда үшлейбіз бетінде. Өзім ішіңіне ясаттып, аранжырок ясаттып, солай жырлап жүргенде, Фәнис Мұртазин аны мұна шошы барс медиа компаниясына тәғдем етіп, олар сатып алдылар. Мұна шыңнан кетті менің ақам айттан, үшлемешегіне. Үшлемешегіне жыры язып, қына ақша үшлеп бұл екен деген. Міне, Наил, міне сені көрген сайын бір сұрау бұршы үйдемін, еме? Айда, міне қазір әлігі сұрауға жауап алып қары қалы. Наил Табанаков. Бұл фамилия қайын келіп шыққан екен. Міне, әйттік, Илан Сафиулының бабайсы Сафиулла болған. Зейна Фархаддинованың бабайсы Фархаддин болғандыр енді. Сенің бабаң Табанак есімі болған мәлі? Айбас, анын дұрыс информациясы бұлайырақ. Так. Мен өзім грейпфрут гибрид қошылған. Грейпфрут? Грейпфрут. Гибрид деп әрінанды кішілерін әйме. Крешін білен татар қошылған. Крешін дегеннен онда әлі маржа да қошылған әйме. Жүнде ісмей-ісмейін әйме. Оған көре Табанак деген фамилия, ол крешін фамилиясы. Елік-еліктен бұлған бетінде ауылларда старысты деген кіші әйме. Бір заман жұршы Қазан қаласынан старысты келіп шыққан, ол енді орыс болғандырына, старыстыға управляйшы келіп шыққан текшерірге ауылына енді, өкірешін ауылына. Біздің фамилия болған ол Табаков деген, еме? Табаков. Табаков деген фамилия болған, старысты болған Заика. Заика. Тұтылға әлі тем болып управляйшы келіп текшері бетелді, еме? Оның сұраған мұна Табаковларын әшірі дебінде. Тіге Заика старысты айтқайынды. Табанаковлар деп айтқан. Мұна шында Табанаковлар болып қалды. Мұна бейт, неде әлі көңілі тұтары. Сен мұны сөйлегені бар ма башқа? Йоқ. Мұна бірінші тапыр әлі шушы секретіні аштық. Заика болған. Йоқ, енді бұш аяруғына Табанаковлар... Табанаковлар фамилиясы. Мен бір бек аз біләдірем мұна бұл. Деген социал шелтерлер бар бетінде интернетта. Шындан барап, менің туғанларым да табылды. Біз 40 ел бойы көрішмеген, біздің абыларымыз көрішті таныс. Әлі Найлға 35 күн еш, алар ұжы 40 ел көрішмегендер? Йоқ, әтті, менің әтті 40 ел көрішмеген. Мен 35 түгелін, қаямын 40-қа барам, 37 бетін. Біздің программа ешірті, мені 47, сен 35. Нормально. Күнгіл қаманда 18-де 15 ешіп қызлары қазір үйоқ бетінде өзім білесің. Үйоқ алар, 15 ешіптерге қазір бет закон шығардылар, 15 ешіп қызлар бұлаға тегішті бұлдың. 14 ешіптен сразы 16 еш келе. Нормально, Аллаға шықыр күні.
Аман, көңілім сегізде болып қалсын. Білмейм, теге... Біз фамилияны тұтап қанады. Йо, фамилияны айтам бетін. Мәктепте оқығанда, аны нешіккіне склонят етмәділер енді, тәбәнәк еттеттер аны. Бұл дейін. Құшаматлар енді, тәбәнәк. Фамилия келгенде әйбәт бит, псевдоним ойлап тұрасы болмады. Дұрыс. Аллаға шүкір, нормально, нормально. Сәхнәдә бұлышты ол мен. Міне бит, міне. Сіге бит білән, бит білән, даже жырлар білән істе қалмасам да, ну фамилия білән істе қалам. Қышқырып тұрышы, қышқыра. Аны, талан Ақыпта, таба Ақыпта, деткелер енді шетесің, аны ешкен батырын түрлені. Йо, шынап, мына табака күтіп әйткендер бар. А, кстати, о фамилия мен бұлышты бір тапқыр ғай қызметкері тұтатты. Аха. Тұтатты, мен ол уақытта правам ел үйде. А сен рүлді айды? Мен рүлді айдым. Нешіктір? Менде временный разрешение білен, түге аны уақытты ұзғаны үйде енді. Су ғай қызметкері айтты енді, нәді сіздің де. Бұл дұрыс әйбір түгіл дейді. Әлі кіріп кекшір әлізді. Бұл кірді де рациядан түгінді айтты. Табакаков Наил Сергеевич. Списка лишенных числится или нет? Табакаков деген фамилия ек бітені. Түгінді айтылар, ек не числится. Извините, пожалуйста, деп шығарып жіберді. Сөйттік сарвар түлін әлмәтті. Міне, міне. Бұл ұшты фамилия, Аллах ұшты. Бүгінгі күнде сенің жырыңны башқаралар деген бір список түзігі кішкене ғана. Кімдер, кімдер башқара? Мен білем сенің Тауамиялғы жырын Зейнеп Апа Фархаддинова башқарды. Айы. Тағын сенің жырларыңны шешке жырлый. Жырлый тұрғандыр енді, білмеймін. Жырлый тұрғандыр енді, наверное. Тағын кімдер? Менің жырлар Ландыш Хусайынова жырлый. Онан соң енді Фәрит Таишев жырлый. Қазір жырламай болайын, или жырлый ма? Душқа кірге жырлайды. А, душқа кірге жырлайды, да? Йоқ, бүгін зір Ахмат, Фәрит білән енді көп кіне менің үшілерім де үшіленді. Фәрит білән аралашып тұрабыз. Ландыш, Нигмаджанова, Ирке. Оларын тізіп кетсен, айбас мұнтап біз бізің уақытып қалмын. Тізік, тізік, оларын еске алырға керек. Қаптіл Фәт, Зіфәр Билалов, бағам. Кімдер, ну, ешілер көбірек. Ешілер көбірек. Гүзел Жалалова, онда Үйрегіңнен өзіңнің жырыңны башқаларға беру жәл түгіл ме? Сен үшінкі өзің бейді автор башқарау шықты. Өзіңнің жәді жырлы сен келедірім артыр жырларды. Айвас, әгерді менің жырларыны кімдері ұшатай кәнеме, яғни енді шымдай зор жыршылар менің үшін. Любой жыршы менің үшін, ол жыршы, әйқар уақытта да өз істінде әшілей деп әйтемін, не ме? Менің үшін ол бір яқтан бек зор плюс, ол менің үшін әлі пиарда. Дұрыс? Ол менің үшін әлі пиарда, әлі қай барасы ел. Ана соңын көбі шырақта, мен жырны язғаш, демо версиясын көрсәтен қайр уақытта жыршыларға, аларға ашамын. Анар енді яса бітіріп шушы жырны, полностью өзім жырлы баштаға, сондар өздері келеді. Мен әсін бермәңен едің? Алайда бұл. Ана Илназ Бақ білән біздің шындай вақиға болды. Тәк-тәк тәсе болданды? Илназ Баққа нешіктір менің диск олына әліккен мәнде қаядыр барып, түрмға барғанда, бұл ұжы жолда барғанда мен ашалтырады. Аха! Найл шушы жырын мен әбек келейкен. Құрыққан енді бірәрсе олмасын деп, тезірек тыңылағанда сыразы тыңылаған жерін ашалтырады. Йо, ол диск та шыққан ебетінде, ол ұжы альбомда шыққан ебетінде. Яңарған яра деп отыр. Мхм. Президент Абы Гасин сөздеріне ана Илназ Бақ. Мхм. Сені де әлбетте ризалық бердің әлегі жырына Баққа. Ризалық деп, ризалық мен барыс медиа бай болса, конечно, берелер енді. Наил, сен өзіңне, шақсан өзіңне нендейірек стилде башқалар жетіп санайсан. Мен қазір біздің кеттедегі стил деген әйбір. Шансон дейлер, тегі дейлер, бұ дейлер, рок дейлер. Сен өзің өмінен неше кетіп классификациялерсің екен? Айвас, бұл сұрауына мен көп берелер енді әйімі. Көбірек шансон деп әйтелер әйімі. Мені шыңға көре сұрауында? Шансон деп, мені ол бет шансоние, француз тілінен оңған әйбір әйімі. Ол екі стилде бұла. Ол бізде кірген ол блатной шансон. И енді обычный шансон, это мені под гитару, под блюз, шындайыра. Менің стиль бек, мен әнің ішкі саным, ол
ушылған шансон и попса и рок. Микс. Микс. Рок и... Бар бетшін, рок and roll. Онда, рок and шансон. Ну, шылай рап. Шылай микс саныйсам. Микс деп саныйм. Да, менім аранжировкаларда анда обязательно гитара, обязательно фортепиано. Сонан көрі, ике музыкальный инструмент на кушқаш, он бигматыр келіп шығар. Найл, өзің нен дейрек композициялар, нен дейрек жершеларына қазір, мына қазір тыңлаштыр қалдысың. Дейрек таныш түгі, яқын мұңнар сезесің. Кім нәріне яқын айтасың? Рус эстрадысынан, мені ол, обязательный лепс. Обязательный лепсінің бүтін альбомы менде бар. Мына бір сұрақ, бұл альбомы сен сатып алдың ма? Есе, интернеттен скачать деген. Жоқ, мен Ринат Ахметьянов деген менің бек достым, бек зор достым бар, музыкантым, гитарист, аранжировщик деген. Ол Лепсіні біле? Ол Лепсінің жырларын жырлай. Аха. Полностью. Мен аман деген мұражағат дейді. Ринат, пожалуйста, деген дейді. Мен қазіргі заманда сатып алмайлар бітті. Менің дискі бар, менің альбомдарда жатак. Қазір іштелер. Кенай кішілік келіп жетелер де сені оқшы сөйлер. Сатып алдым деген ұлшы. Ну, ярар, сатып алдым. Лепс. Ну, татар эстрадасынан енді әлбетте Зефер Билалов. Мен оңа әлігіліктен оның ұштарыма салсың ерәгің деген жырын тыңлағанда менің... Ерәгің ұштарға салсың? Не только там мурашки, там болсы дым ұставайды. Мына шаштар өре тұрады. Зефер Билалов. Зефер Билалов, да. Зефер Билалов. Оңар Рестам Абай Сарваровның жырларын тыңлап үстіп кеденде. Қазан қызы ансамблі бар яның. Ешлік еларын, соған болдыға. Ешлік еларын біз құзғатып алды. Мұна қазір яқынлаша біздің соңғы құңғырау дегендері. Соңғы құңғырау, істәм екен мектеп елары, соңғы құңғыраулар. Істе, нешек істе болмасын. Біздің баштан шығарылыш, өпіскіной бал деп әйтелер мен? Бал болды, бал енді ол біздің мектептің спорт залында болды. Бүтін мектептің спорт залында болды. Шында болды, онда стеллер яса, бұтырдық бүтіндеймен, нормальны. Анасын правасыз қалдың сен қателесің? Йоқ, анасын ол уақытта права тұрында ойлаған әйбір елгі әл бізге бітер, 17-гіне, ол қазір 18-гіне бітіріп, мектепті бітірелер, бір елгі асыған қалып оқилар бітеме. Урманға кеттік. Сіз башта спорт залда да отырдығыз? Отырдығанда урманға кеттік. Урманға бардық. Ұшақлар жағығанда. Шашлыки. Анда тауық дейсің ме, қоян дейсің ме. Бітінесі бар. Ну, сағат түнгі 12-де ше біттіріп келіп жаңыр жауа башқылады. Так. Ертәңге сағат 5-ке қалай ме? Ну, таған бір күнгілі әйбірсі, біз анды жерге барғанда бетін нәсәдерін тұлып қалы, айымыз? Біздің стаканларын тұлып қалған айды. Шүміш, су алыған шүміш біләңгіне шәйлер ішіп шулайттырып. Сізге әлі повезло. Біздің выпускнойда вообще класс жетекшісін тұлып қалған айы. Бігдеп қалдырғанбыз бүлмәсінде. Анасын күшке іске түшті, аштығы ішікні, оп келдік. Түшірге права қыз бар емесін. От білен. Мәктеп. Мәктепте бейтеді бірінші мәхәббәт деген сондай хисләр де ояна. Қателесің өзінің бәлкі мәктеп, бәлкі садик еларында бірінші мәхәббәтің. Бәлкі ұқытшы қағашы болып үргенсіңдір. Кетшір әлі шыма. Аларының мұнда сілебі... Үйялмыш ана. Үйялмыш ана, сен сілесің сен, еме? Ұқытшы ана әйірні. Деге, обычны география тілі... Географии дәрісі бар бізде, дәйме? География дәрісі. Шол география дәрісін ұқытушысына болғандыр енді ол... Еш еді? Тегі картыда, атласта бір нәрсе білмәсен де, шоны шақыртып, елдірттіріп, әйбір аңлаттырттырадыр еме. Міне. Аңаласындыр енді. Еш еді му? Еш еді. Еш құтылмасын. Йоқ, ол вақыт, тегі еш деп айтыым, бар бет сонды Бұл ешті де матыр шивер көрініштілер? Йоқ, ешті де. Ешті, практикант кікіп өгер? Йоқ. Ну, дедті, шолай, 25-лер келесі. Әміне, оқылшылардан қала, қаласташ қыздарға бәлкен ғышық тұтып үрген шақылылар. Йоқ, ондай нәсе болмады мені ойыз. Болмады... География оқылшыны мошын еді бізіне? Да, ондай нәсе болмады, білмейм. Біздің уақыт болмағандыр енді, біздің үйтті, біз қатқаш хаки өнейдірі қайма, шаңғы, біз әлік қазіргі бағаларсыман, мен әмейін қай бағаларының қарим, алар үйде өтіралар, міне, сене шекелі өне шошындай тақта көттәріп, айма,
нәрсе бардыр инанда. Менә безнең заманда без рәхәтләндереп, без катуга коньки киеп, клюшка тотып, хоккей уйнарга. Анда шаңгы әле менә яшь үсмер вакытта да инде мәктәпне бетергәчтендә бездә шундый обычай бар инде авылда. Бүтәге авылда яшьләр җыелып, анда теге ат чанасы бар бит, арбасы зур. Шуны алып кайтып атны туарып, игеп кирип куялар бит инде. Шанасы кала урамда, әйме? Атныкы. Атныкы. Шуны бүтене без истирәп алып китеп, таудан шунда бүтене без иелеп, диялеп, шуны белән шуып, иренмәгән бит инде, әйме? Таң кире иге кайтарып куя торган гадәт бар. Аны соң инде эшәккә гадәт бар иде, теге пишән иеп куялар бит инде, эскерт. Әйе. Теге жаңгыр төшмәсен дип истинә пакет каплыйлар, әйме? Ол пакетіні істіреп аласың да, айма, шында иелеші бітін қызлар, жегітлер анда шылай тіріп таушуып. Бір случай болды, менің класташ малай мына шылай тіріп пакет бұлан таушуғанда, армияға, екінші күнін армия кетесі күнінде, шында аяғын сындырып армия бармеше қалды. Бұл плюс бұл, минус тұл плюс бұл. Армияға бармеше қалды. Ну, барды бәр бізден сон, ярты елді, дан сосыңа қалды барды. Мүскін. Нишәп мүскін? Йо, біздің заманда ол, нишектір бәрі керек бейінді ол. Йо, анаға бәйтмейм мүскін, сіз енді ярты ел қызмет еткен. Ай, мүнә шоғасы. Әлі сенің сөйләуләріңнен китап язырлық екен, шын мағынасында. Әлі теге біз тігіннен манағына шүпләп, біраз тарих сондықларыңын уақытардық. Ләкин, уақыт деген әуір бар, мен мұнда қазір мен қызылды яна ұшыра, көресіне? Демек, біздің уақытыбыз тәмамыланан. Айвас, Алла бірса, исен сау болып, әгер де 70 яшқа жетсем, может быть, инде Алла тіләсе, ручка тұтып, язып қарармын деп. Мемуарлар. Мемуарлар деп деген инде. Жетсем, әгер де 70 яшқа, жетіп болса, инде Алла қошып, әйме? Шуңа күрә, қазіргі уақытта китап язып болмастыр инде ол. Нешеге айтым. Бұлай инде, мына шушы сенің программаңа, TMTV каналына бек зор рахмат шақырғаныңыз үшін. Сен сау болсақ, әйе, мен қазір спорт білән шығырланам, әйе. Обычно жил шыққан күндеріне, теге ауыр атлетика білән шығырланам, теге универсиада бетті, дәйме? Жил шыққанда шыртып кетмәсін деп, аяққа кирпиш байлап жүрем. Сізді андай бұла көрмәгіз, мына шул ғана. Әлі, шыны да сөйтіре керек, біздің программадан соң, Наил, қайрия концертіна бара бұғай? Әйе, бүгін қайрия концертіна мәшітке, мәшітке болышабыз деп барабыз, Алла берса. Һәм Алла берсә, синең концертларыңда очрашырбыз. Рәхмәт Айвас, кирпеч бәйләп җир. Янда хисләр, йөрмәсе, ярсып бибә, йөрәгем. Синең белән бергә булу, минем бөтен теләгем. Акылымнан шашам әллә, көннәрне дөнгә бутап. Шушы нурлы айлы төндә ятасым килми йоклап. Опа! Хоп! Үлсәм дә үкенмәс идем, сыйынсам кышагыңа ай нурларын. Сибәр идем мәхәбәт ушағына. Ақылымнан шашам әлә, күннәрне түнгә бутап. Шушы нурлы айлы төндә ятасым килми йоклап. Ақылымнан шашам әлә, күннәрне түнгә бутап. Шушы нурлы айлы төндә ятасым килми йоклап. Опа! Хоп! Акылымнан шашам әллә, көннәрне төнгә бутап. Шушы нурлы айлы төндә ятасым килми йоклап. Акылымнан шашам әллә, көннәрне төнгә
Күнше нұрлы, айлы күндәй Яттасын келмейе қылап. Опа! Бұлдым сіздің білен DJ Вас, тұмыға программысы TMTV каналы. Көрішіріміз олдағы атналарда. Пока! Сіздегіз мәй қазатта мен бұқыл білейтейм? Бүгін бұқыл білейтейм. Пока! Бізні қар тапшыруға зауқлы кейімдер білен тәпмен иткені үшін Мегаполис қам Эверест кебетлеріне зұр рахматымызды білдіребіз.